қалалардағы қазақтар саны 90-шы жылдардың басында 27% құраса, бүгінде бұл көрсеткіш 60%-ға жеткен. Бұл туралы бүгін Астанадағы Назарбаев орталығында өткені бүгінгі Қазақстандағы әлеуметтік өзгерістердің динамикасы атты дөңгелек үстел басында айтылды. Шараны Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қорының жанындағы әлемдік экономика және саясат институты ұйымдастырып отыр. Қатысушылар тәуелсіздік алған жылдан бергі мерзім ішінде қазақ қоғамындағы өзгерістер жайында сөз қозғады. Мамандардың айтуынша, Қазақстан түбегейлі саяси және экономикалық трансформацияны бастан кешіруде. Жиынға қатысушылар көші-қон, урбанизацияның ерекшеліктері, ауылдардағы әлеуметтік өзгерістер, оралмандардың бейімделуі сияқты маңызды мәселелерді де талқылап, бұл тақырыптар бойынша арнайы зерттеудің қажет екенін айтты. 90-шы жылдары біз кеңес үкіметі құлағаннан кейінгі жағдай қиын болғаннан кейін, қазір мысалы осы 20 жыл өткеннен кейін ол жағдай біртіндеп өзгеріп жатыр. Және біз осы адаптациялық процестерді, урбанизацияның, миграцияның біз динамикасын зерттеп көрсеткіміз келеді.